Қайырлы күн, бүгін біз шашыраңқы күріш дайындаймыз. Біз бірінші майымызды тапаға құйып қыздырып алдық. Күрішімізді қызып тұрған майға саламыз. Майға күрішімізді араластырып қуырамыз. Күрішіміз сарғыш болғанша қуырамыз қатты отта. Күрішімізді сарғыш болғанша 10 минут қуырып аламыз. Біздің күрішіміз сарғыш болды. Енді бір тегіс қып су құямыз күрішіміз батып тұрғанша. Күрішіміз суға батып тұру керек. Біз күрішімізге су құйдық. Енді тұзымызды салып араластырамыз. Күрішіміздің бетін жауып, баяу отта пісіреміз. 10 минутта біздің күрішіміз дайын болды. Осылай күрішіміз шашыраңқы болып тұру керек. Дайын болған күрішке горох немесе жүгері қоссаңыздар болады. Мен горохты қосамын. Жүгері қоспасаңыздар да болады, қалауларыңызша. Біздің шашылмалы күрішіміз дайын болды. Дәмі тіл үйрет. Сіздер де жасап көріңіздер. Мен бұны гарнир ретінде қолданамын. Барлықтарыңызда ас болсын.